Армысыздар. Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар, студияда Динара қонақ. Маңғыстау облысында жол апатынан үш адам көз жұмды. Қайғылы оқиға кеше кешкі уақытта Ақтау Ақшұқыр бағытындағы трассада болды. Мұздақ жолдан тайған ЗАЗ Ченс жеңіл көлігі қарсы жолаққа шығып кетіп, автобуспен соқтығысты. Осы сәт бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Жүргізуші мен екі жолаушының денесін құтқарушылар көлікті кесіп шығарып алды. Аталған дерек Түпқараған ауданы полиция бөліміне 345-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша тіркелді. Тергеу амалдары жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысы Глубокой ауданының Волчиха ауылының тұрғындары бір апта бойы қар құрсауында қалған. 1,5 метрден астам ақ ұлпаға көмілген халыққа өңірдің төтенше жағдай мамандары көмекке келді. 11 адам үдей соққан боран мен толассыз жауған қардың салдарынан қала сыртындағы үйден шыға алмай қамалып қалған. Көмекке келген облыстық төтенше жағдай департаменті жедел құтқару жұмысының құтқарушылары жол талғамайтын шерп көлігімен барлық тұрғынды аман есен алып шықты. Оларға медициналық көмек қажет болмаған. Атырау облысында сарышұнақ аяз қазір сынаппаған аса минус 30 градусты көрсетіп тұр. Өңірдегі мектеп оқушылар мен колледж студенттері ауа райының қолайсыздығына байланысты 2-3 күн қашықтан оқиды. Білім басқармасының мәліметінше бала бақшалар қалыпты жұмыс істей береді. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары тұрғындарға алыс жолға шықпауды ескертеді. Жылу жүйесіндегі апаттық жағдайлардың алдын алу үшін арнайы бригадалар бекітілген. Жалпы жылу беру жұмыстары облыстық ведомствоаралық комиссияның бақылауында. Облыс бойынша жылу беру маусымы штаттық режимде өтуде. Бүгінгі таңда барлық әлеуметтік нысандар, мына білім беру нысандары бар, денсаулық сақтау нысандары бар. Жалпы қала бойынша 1224 көппәтерлі тұрғын үй бар. Барлығы да толықтай жылумен қамтылып отыр. Жылумен жабдықтау объектілері сыртқы ауа температурасына сәйкес бекітілген температура график негізінде жұмыс жасайды. Жылу беруде ешқандай мәселе жоқ. Ал Алматыда қалың қар жауып, ауа температурасы түнде минус 18, күндіз минус 15 градусқа дейін төмендейді. Синоптиктер осындай болжам жасап отыр. Қазір қаланың коммуналды қызметтері күшейтілген режимге ауыса бастады. Жетісу облысында боран соғып, желдің екпіні секундына 14 метрге дейін жетеді. Жалпы еліміздің басым бөлігін аяз қысады. Астанада сынаппағанасы күндіз 28-30 градусқа дейін төмендейді. Ақмол өңірінің кей бөлігінде минус 35 градус болады. Алматы, Жетісу облыстарында, Жамбыл өңірінің оңтүстігінде қатты қар жауады. Таулы аудандарда тұман түсіп, көктайғақ болып, бұрқасын тұрады. Батыс Қазақстан, Атырау облыстарында 20-25 градус суық болады. Қостанай солтүстік өңірлердің кей аудандарында температура бағамы күндіз 36 градусқа дейін төмендейді. Алматы қаласынан оңтүстік шығысқа қарай 25 шақырым қашықтықта жер сілкінісі тіркелді. Қаланың өзінде жер дүмпуі сезілген жоқ. Төтенше жағдайлар министрлігіне қараса, сейсмикалық стансалар желісі жер сілкінісін таңғы 4-тен 12 минут кеткенде тіркеген. Осы жылдың бірінші ұлттық бірыңғай тестілеуі басталды. Ол 10 ақпанға дейін өткізіледі. ұбт-ға қатысуға 125 мыңға жуық өтініш түскен. Өтініштерді қабылдау ұлттық тестілеу орталығының uptestcenter.kz сайтында 20 желтоқсаннан 6 қаңтарға дейін жүргізілді. Тіркелу кезінде тест тапсырушылар емтихан орнын, күнін және уақытын өздері таңдайды. Айта кеткен жөн, 2023 жылғы ұбт-да тестілеу форматы өзгеріссіз қалды. Қазақстан тарихы бойынша тестілеуге қатысушылар 20 тапсырманы, оқу сауаттылығы 15, математикалық сауаттылық 15 және 2 бейіндік пән бойынша 35 тапсырманы орындайды. Барлығы 120 сұрақ, ең жоғары бал 140. Тестілеудің жалпы уақыты 4 сағатқа созылады, сондай-ақ ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар үшін қосымша 40 минуттық уақыт сақталады. Тестілеу кезінде қатысушыларға өздерімен қалам, су және шоколад алып келуге рұқсат етіледі. Елордада 30 тұрғын үй кешенінің бірнеше жылға созылған құрылысы биыл аяқталады. Мәселен, Пана тұрғын үй кешенінің құрылысы 8 жыл бұрын басталса, жоспардағы Ақерке 2-нің тіпті іргетасы да қаланбаған. Шаһар басшысы Жеңіс Қасымбектің айтуынша, бас шаһардағы құрылыс жұмыстары мемлекет басшысының жіті бақылауында.
Былтыр Астанада 42762 шетел азаматы тіркелді. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 30%-ға көп. Басым бөлігі ресейліктер, өткен жылы көші-қон заңнамасын бұзушылар саны да едәуір артып 6000-ға жуықтаған. 1143 шетелдік сот шешімімен елден шығарылған. Сондай-ақ шетелдіктерді шақырып, олардың ел аумағында болу ережелерін сақтауын қамтамасыз етпеген 1278 тұлға әкімшілік жауапқа тартылды. Бұл жайында Астана қаласы полиция департаментінің көші-қон қызметі хабарлады. Айта кетейік, былтыр 1281 адам Қазақстан азаматтығын алды. Оның 900-ге жуығы этникалық қазақ болса, 389-ы өзге ұлт өкілдері. 2022 жылы Қазақстанның азаматтығынан шығуға қолдау хатпен жүгінгендер болмады. Қос азаматтыққа қарсы іс-қимыл нәтижесінде өзге елдердің азаматтығын қабылдаған, яғни Қазақстан Республикасының азаматтығынан шықпаған 753 азамат анықталды. Оның 43-іне қатысты азаматтық жаңа әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қазақстан-Қытай шекарасындағы шектеулер алынды. 2023 жылдың алғашқы аптасынан бастап карантиндік шаралар жойылды. Ресми Бейжің пандемияға дейінгі формат бойынша автокөлік жүргізушілер мен жолаушыларды қабылдауға ниетті. Ол үшін бар болғаны 48 сағат ішінде тапсырылған ПТР-тестің нәтижесі жеткілікті. Бұрын Қытай тарапы белгілеген автокөлік құралдарының сипаттамаларына қойылатын талаптар. Goldman Sachs осы аптада 3000-нан астам қызметкерін қысқартады. Бұл туралы Bloomberg агенттігі хабарлайды. Мұндай ауқымды қысқарту 2008 жылғы дағдарыстан кейін болмаған. Оның 3-тен 1 бөлігі сауда және банк бөлімшелерінің қызметкерлеріне қатысты. Ал Нью-Йорк қаласындағы екі аурухананың мейірбикелері ереуілге шықты. Ақ халаттылар биліктен жалақыны көтеріп, емдеу орындарындағы жұмыс жүйесін қайта қарауды талап етуде. Әсіресе коронавирус пандемиясы кезінде қызметкерлер күрт азайып кетті. Қос аурухананың басшылығы жалақы көлемін алдағы 3 жылда 19%-ға өсіріп, 170 жаңа қызметкерді қабылдауға келіскен. Алайда медбикелер бұл жеткіліксіз деп отыр. Қазір бізде 550 бос жұмыс орны бар. Мен интенсивті терапия бөлімінде жұмыс істеймін. Ереже бойынша екі науқасты бақылауым керек. Бірақ соңғы 5-6 жылда жүктеме 3-4 есе өсті. Ауруханалар медбикелердің еңбек жағдайын жақсартуға күш салмай отыр. Қызметкерлер жетіспейді. Перуде бірнеше күнге созылған наразылық шеруінде 12 адамның қаза тапқаны белгілі болды. 38 тұрғын әртүрлі деңгейдегі дене жарақатын алды. Президент Дина Булуартының билігіне қарсылық акциясы 6 қаңтардан бері жалғасып келеді. Марқұмдар қатарында кәмелетке толмаған бір жасөспірім бар. Полиция ырыққа бағынбағандарға көз жасаурататын газ қолданған, зорлық-зомбылық орын алған соң әуежай қызметі де тоқтады. Бұған дейін экс-президент Педро Кастильо сотталғаннан кейін басталған наразылықтар кезінде 22 адамның қаза тапқанын хабарлаған еді. Бас көтергендер мемлекет басшысының сайлануын талап етуде. Германияның батысындағы Луцерат ауылының қасында экобелсенділер наразылық шарасын жалғастырып жатыр. Табиғатты қорғаушылар биліктің осы мекенді сүріп, оның маңындағы көмір кенін кеңейтуге қарсы. Үкіметтің жоспары елдің ауаға көмір қышқыл газын шығарумен күрес саясатына қайшы дейді. Полиция жуық арада ауылды белсенділерден тазарту үшін арнайы операция жүргізбек. Алайда табиғат жанашырлары өз талаптары орындалмайынша орындарынан қозғалмауға бекініп отыр. Біз бұл жерде наразылығымызды апталап жалғастыруға дайынбыз. Егер қатарымыз көп болса, осындай шаралар арқылы климаттың өзгеруіне қатысты мәселелерді шешуге оң ықпал ете алар едік. Қазір мына ауылды сүруді тоқтатуға да мүмкіндігіміз бар.
Ақштың Калифорния штатындағы соңғы дауыл кезінде селдетіп құйған жаңбырдан кей аудандарда су басып жатыр. Тасқыннан қатты зардап шеккен қаланың бірі Гилрой мен Санта-Барбара шаһарлары. Мұнда тасылған су үйлердің төбесіне дейін жеткен, тұрғындар дереу қауіпсіз жерге көшірілген. Жалпы штат билігінің мәлімдеуінше, табиғат апатынан соңғы 10 күнде 12 адам көз жұмған. Қазір аймақта дауыл мен тасқын салдарымен күрес жүріп жатыр, бірақ синоптиктер алдағы күндері тағы қатты жел тұрып, жаңбыр жауатынын ескертіп отыр. Мұндай су тасқынды бұрын соңды көрген емеспіз. Үйлердің көбі су астында қалды. Су адам бойынан асып кетеді. Ұлыбританияның тұңғыш рет өз аумағынан орбитаға ғарыш аппараттарын ұшыруы сәтсіз аяқталды. Оларды көкке америкалық Virgin Orbit компаниясының Boeing 747 ұшағына бекіткен зымыран тасығышы алып шығу керек еді. Бірақ ол ұшақтан бөлініп аспанға көтерілген кезде апатқа ұшырады. Сөйтіп, ондағы 9 жерсерігі кеңістікке жеткізілмеді. Ұшақтың өзі Корнуолладағы айлаққа аман-есен оралды. Virgin Orbit компаниясы осы зымыран тасығышты алғаш рет 2020 жылы ұшырып, сынақтан өткізген еді. Түркия Сирияға гуманитарлық көмек береді. Енді алдағы 6 айдан сириялық 4 миллион тұрғынға азық-түлікпен дәрі-дәрмек жеткізілетін болды. Біріккен ұлттар ұйымының кеңесі ресми Анкара ұсынысын бір ауыздан мақұлдады. Осыдан 12 жыл бұрын Сирияда азаматтық соғыс басталды. 2014 жылдың шілдесінде біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі трансшекаралық гуманитарлық көмек беру туралы шешімге келген еді. Ұйымның болжамынша, биыл шамамен 15 миллион тұрғын гуманитарлық көмекке мұқтаж болады. Бұл ел аумағында қақтығыстар басталғаннан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Бразилиялық экс-басшы Жаир Болсонару ауруханаға түсті. Оған ақыштың Флорида штатындағы дәрігерлер жедел көмек берді. Ал Болсонарудың жақтастары ел астанасында парламент ғимараттарының жоғарғы соттың және мемлекет басшының резиденциясын қоршауға алып талқандаған еді. Полиция шамамен 1200 адамды қамауға алды. Бразилияда қаңтардың соңына дейін төтенше жағдай жарияланды. Ал ақш және өзге елдердің басшылары әлеуметтік желіде президент Лула да Силваға қолдау танытты. Египеттегі Суэц каналымен кемелердің жүзуі қайта қалпына келді. Кеше Қытайға жүгері апара жатқан жүк кемесі бұзылып арна кептеліп қалды. Салдарынан өткелде кеме қатынасы біраз уақытқа бөгелген еді. Суэц каналы Еуропа мен Азияны байланыстырып тұрған ең қысқа теңіз өткелі. 2021 жылы контейнерлерді тасымалдаушы Ever Given кемесі арнаны 6 күнге бөгеген болатын. Семейдегі био орталықта Боря мен Зита атты аюлар оянып кетті. Қыстың ортасындағы бұл құбылысы орталық қызметкерлері видеоға түсіріп, әлеуметтік желідегі мекеме парақшасына жүктеп қойған. Видеосындағы пікірлер арасында тұрғындардың таң қалған жазбалары өте көп. Ал био орталық мамандарының айтуынша, аюлардың қыс ортасында ұйқыдан оянуы қалыпты жағдай. Себебі биылғы қыс аталмыш жануарлар үшін жылы болып тұр. Әзірге айтарымыз осы. Әрі қарай эфирімізді Дархан Абдуахит пен күн тәртіп жалғастырмақ. Арна қосып болсын.